Assalomu alaykum ko'pchilik. Rossiya, Xitoy, Qozog'iston turali siyosiy axborotlik tanimdiq sholuvimizni boshlaymiz. Aldaringizda Serikjon Bilashuli. Barchalaringizga assalomu alaykum. Armisizlar altalash. Rossiya turali axborotimizni qisqacha to'liqtirib yuboraylik. Rossiyada dal hozir осы соғысты қалай тоқтату мәселесі туралы үлкен идеологиялық және саяси элитаның ортасында үлкен дағдарыс туып отыр. Ол дағдарыс бірінші саяси элита өздерінің шығар жолын іздеп тұр. Жанымызды қалай сақтаймыз? Аман қаламыз ба, қалмаймыз ба? Мына соғыстың арты не болады? Ресей мемлекетін аман сақтап қаламыз ба? Жоқ, осы бетті күйрейміз ба? Ар осы ар соғыс жалғасатын болса, бұл ішкі төңкеріске апара ма? Халық наразылығы қайда апарады? Ал мына Украина күннен күнге күшейіп келеді, Ресей күннен күнге әлсіреп келеді. Украинаның қаруы әлде қашан Ресейдің қаруынан мықты екен дәлелденді. Украинаға қару жағынан да бірінші көмек ең алдымен беріліп жатыр. Тоқтаусыз беріліп жатыр. Міне қаржы, міне қазіргі дейінгі берілген ақшалардың саны енді ұзын ырғасы 61 деген миллиардтан асып кетті. Ол тек Америка жағынан. Ал заттық көмек, дәрі-дәрмек, гуманитарлық көмек, азық-түлік көмек бәр жағынан Украинаға үздіксіз келуде, ал Ресейге жоқ. Ресейге тіпті енді Боинг ұшақтарының өзінің запчастары жаңағы жеткізілмейді. Мұнайдың тез тозғыш қазу аспаптары, газды қазып алатын, айырып алатын, әсіресе тез тозатын жаңағы бөлшектердің бәрінділігіне тыйым салынған, чиптерге тыйым салынған. Тек Қытайдың өзінен олар енді компьютер жабдықтарын жаңағы алғанына байланысты Қытайға санкциясы алынып жатыр. Енді осыған байланысты Ресей қазір алдағы келесі айымыз не болады? Келесі жылымыз не болады дегенде ішкі үрей ішінде тұр. Ресей элитасында қазір екі түрлі қауіп тұр. Біріншісі Путиннен қорқады. Олар кәдімгідей соғысты тоқтатайық, сенің бетің, беделің, сенің саяси амбицияң құрысын, осы сенің жаңа диктатуралық жүйеңді сақтап тұрамыз деп, мынау тұтас империяны құртып алатын болдық дейтін бір еркек шыға алмай отыр. Бір еркек шыға алмай отыр. Себебі бәрінің жаны соның қолында тұр. Ол шектен тыс жаңағы диктатуралық жүйені орнатып алған, енді жаңағы ашса алақанда жұмса жұдырығын ұстап отыр. Міне бұл демократиялы елдер мен диктатуралы елдердің бірден бір айырмасы осы деуге болады. Себебі демократиялы елдерде, мысалы, Англия бір елге соғыс ашсын. Парламент кез келген уақытта соғыс жаңағы өте шығынға батырып, адамның жан санының шығыны артып бара жатса, армияның шығыны артып бара жатса, халықтың жағдайы қиындап бара жатса және бұл соғыстан жаңағы өздеріне тиімсіз болатын болса, мейлі геосаяси, мейлі саяси, мейлі экономикалық немесе адами ресурстық жағынан өздеріне минус болатындай болса, болды керегі жоқ деп тоқтатады. Ал соғысты бастаған адамды жұмысынан алып қуатын болса қуады. Ал диктатуралық елде міне жалғыз сол Путиннің амбициясы, сол Путиннің қас қабағына қарап, соның саяси беделі, соның жаңағы арманы деп бүкіл орыс сорлап отыр. Орыс қана емес, сол орыстың шылауына түскен бейшара халықтың бәрі сорлап отыр. Ал жаңағы олигархтар, Ресейдің бүкіл элитасы кімдер? Ресейдің бүкіл элитасы сол кезінде Путиннің дастарханның шетіне барып, соның жаңағы ит аяғынан жуын ішкен сұмырайлар. Олардың бәрі миллиардер, олардың бәрі жаңа ұрлаған жырлаған, тіпті армияның бүкіл ақшасын жеп қойған, енді кеп түрмедегі ұзақ жылға сотталған қылмыскерлерді, егер сендер жаңағы соғысқа баратын болсаңдар, жылдарыңды кешіреміз деп оларды соғысқа алып жатқан. Якутия сияқты анау қиыр шығыстағы жерлерде 15-16 жастағы ұл балаларды бойына қарап сорайып тұрғанына қарамастан соғысқа алған. Міне сұмдықтың көкесі болып жатыр. Өткенде ғана бүкіл қазағы бар, өзбегі бар, басқасы бар, бүкіл жастарды ұйымдастырып, біз Ресеймен біргеміз, біз Путинмен біргеміз деп енді сомдық бір сондай үгіт насихат жасап жатыр. Халықты соғысқа, өшпенділікке қарай дайындап жатыр. Неге? Үрей.
мына халықты жалпы беттік осы соғысқа дайындамаса, мына халық соғысты жік көріп кетеді. Себебі соғыстан үрей туып жатыр. Міне, Қырымды жарды ма? Жарды. А жаулап алынған жерлерде жарылыс па? Жарылыс. Міне, қазірге дейін қаншама әскери қоймалар жарылып кетті. Бәрі сол Ресей әскерилер бұлар не осы бил темекі шеккіш болып кетті, қайғы басып кетті ма, ақшалары күйіп кетті ма, білмеймін. Айта орыстардың сол солдаттары темекіні шегеді екенде тастайсап, сонымен бүкіл қойма жарылады. Осы мұрайлар не темекіні әскери қару-жарақ қоймасына шегіп жатыр, оны ит те білмейді. Енді қызығы. Қысқасы бұл енді орыстың сөзі, сол әскери қойманың бәрі сол орыстың солдаттарының темекісінен жарылып жатыр екен мыш. Енді қазір Сочидегі жарылыстан кейін міне Ресей үрей бастады. Біз мына әлеуметтік желіні шолып отырамыз. Мен мына журналистердің тобында отырмын. Саясаткерлердің Twitter топтары, Facebook топтары, Telegram топтары, Signal, WhatsApp топтары бәрінде отырмын. Енді мына Ресейдің топтарында отырмын. Тіпті олардың ішіне біздің арнайы жаңа командаларымыз бар, үрей видеоларды салып отыратын. Шетелдің ақпараттарын сақылдатып оларға жіберіп отырамыз. Қысқасы Ресейде қазір осы бір айдың алдында ғана сол шовинизммен, импершілдікпен ауырып, езуінен көбік ағып, мына Путин егер қабағын қатты түйсе, дауыл тұрады, түшкірсе, дауыл тұрады, жерді тепсе, жер сілкінеді деп отырған сол ең нөмірі бірінші шовинистінің өзі енді ойлана бастады. Неге? Бұл орыстарда бір психикалық ауру бар. Мен енді бұлардың күнді кеше анау Петр бірдің кезіне дейін тіпті күні кеше мына біз қазақтар анау бәленбай мың жылдың алдында өркениетті жаратып және таратып Еуропа Азияның ортасында біз көшпенді өркениеттің жаңағы ең шоқтығы биік шұғылалы жаңа елдерін құрып бүкіл осы Еуропа Азияның өркениетінің тамыры қайнары болып мемлекет құрып ол жаңа өзіміздің ұлттық наным танымымыз әлемдік деңгейде алдыңғы қатарда кеткеніне қарамастан бұлар күні кеше 1800 жылдың аяғына дейін бұлардың жаңа басыбайлы шаруаларында отбасылық құндылық болған жоқ. Оларда тіпті жекеменшік әйел болған жоқ, әйелінде жекеменшік бай болған жоқ. Ең енді образдап айтқанда осы ғой. Енді сонда ойлаңдар енді олар кім? Олар кім сонда? Кеше күні кеше ал енді сен қазағыңның шежіресін қара. Мына өзіңнен бастап айтқаннан енді соны ана бұрынғы абыздарымызды, хандарымызды, билерімізді, шешендерімізді айт. Ол ана бәленбай жүз, бәленбай мың жылдың алдында батырларымыздікін айт. Сонда бізде мына қазіргі заманнан еш айырмасы жоқ. Еркіндік пен демократияның максимум шегінде өмір сүріп, ханына тік тұрып сәлем беретін жаңағы дүниенің ең еркін адам болып өмір сүретін көшпенділік, далалық өркениет, далалық демократия болғанда бұларың осы кеше ғана 19-шы ғасырда жекеменшік әйелі, жекеменшік баласы, жекеменшік байы жоқ өмір сүрді. Енді осыдан барып қалыптасқан тобырлық санада бұларда шексіз құдай ретінде күштіні мойындайтын бір ауру қалыптасып қалған. Кім күшті? Оның үстіне ана Путин кәдімгідей өзінің халқының мінезін біледі. Ол мүмкін білді, мүмкін оның айналасында оның образын сомдайтындар. Оны жаңағы сөйтіп сомдап қойды. Сосын ол алады да жаңағы білегіне укол бұрып алады да келіп кәдімгі дзюдо ойнайды. Онымен күрескендер жеңіліп қалады. Ол алады да жаңағы суасты сүңгуірді кемесін айдайды. Ол алады да жаңағы әскери жаңағы жойғыш ұшақты айдайды. Ол енді бір кезде алады да жаңа білегін жалаңаштап алып, енді шал ғой 70-тен асқан шал. Сол білегін жалаңашталып алып, жаңа ат мініп жүреді. Ол алып алып пулемет атады. Енді былай қарасаң, кешегі Садам Хусайн да сол. Мынау Түркіменстанның ана шизофрені де сол. Жаңа ат мініп алып, жымиып, өз-өзіне мәз болып, өзі нарцизм деген аурумен ауырады. Өз-өзіне қарап рахаттанатын ауру бар ғой мына нарцизм дейтін. Сол өз-өзіне қарап рахаттанып ауырып жүрді де сол түркіменнің сол ең соңында сол қысқасы алдыңғы диктатор да өлген кейінгі диктатор да өлді сол мына кейінгі диктатор тағын берді қазір оның баласы ұстап отыр сол сияқты мына Путин де солай образдады да мына тобыр күні кеше ғана әкесінің кім шешесінің кім екенін білмейтін баласы есін білер білместен әйтеуір қолы өз қолымен жаңағы нанын алып аузына тығатындай болғанда оны да құл қылып бала құл қылып сатып жіберетін қысқасы сондай тобырлық қауымнан қалыптасқан мына қауым
жана күчтүнү мойундайт. Себеби булар кеше гана 19-чу гасырга дейин басыбайлы шаруа болду. Осы мине бир гасырдын алдына дейин басыбайлы шаруа болду. Сол басыбайлы шаруа кул, типте кул, типте биз билетин кулдун өзүндө жеке менчик айылы болот. Жеке менчик үйү болот. Онун айылы коргоолу болот. Ол жагак айылынын өзүнүн баласын таптырады. Мыналар сыякты 200 ургашы кулга 200 эркек кулду алып кеп, кадимге сыйырга буканы косып, биеге айгырды коскан сыякты жасамайды. Бәрі мине кадимге адамыйлык болот. Адамдын эң төмөнгү нерсеси, эң төмөнгү нерсеси отбасылык кундулук. Кулдун да отбасы бол. Ал буларда ол жок. Бул адамзат коомунда мындай кара түнөк, мындай суркуя жүйө орустан башка жерде болгон жок. Энди кызыгы, сумдугу. Сол орустар содан калыптасып калган күчтү мойундайт. Ягъни ким күчтү сону мойундайт. Сөйтти де булар Путинди керемет жаңагы өздөрүнүн анау Совет Одагы кулагандан кийин калыптасып калган синдромдары бар. Сол анау күчтү, кубатты әлемдеги империяны курган сыяктуу бул. Шын мәнде Совет Одагы эч кандай күчтү, кубатты әлемдик империя болгон жок. Жаңа нанга кезекке туруу әлемдик империя ма? Жаңагы кез келген жаңа кийим кешек Польшадан алуу әлемдик империя ма? Дәрі-дәрмегі, медицинасы дамыған әлемдік бар болғаны бүкіл мемлекет бұртықтасыз жаңағы орналастырды. Бүкіл халықтың салығынан түскен ақшадан жаңағы олар бүкіл ақшаны сол әскери бәсекеге салды. Міне, оның империяның сиқы сол. Енді сол заманды аңсайды, Советтің аңсайды сол заманын. Содан барып, Путин осы халқының ауру психикасының дәл диагнозын айырды да, жаңағы білегіне укол дұрып ұрып сынып шыға келді ғой. Енді қазір укол дегенің бар мына бізде қыздар ерінде бір тал укол салып ерінде дүрдіп шыға келеді ғой маймылдың бір жері ұқсап. О жаңағы салбыраған көзінің астын жаңа бір укол салады да тартқызып жібереді. Жаңа салбыраған бір жерлерін бір тыңайтып шыға келеді. Тура сосия Путинде сөйтіп бір кезде албар шалбар жаңағы алқаштың 10 жыл жуылмаған женси шалбарындай болып жүрген беті бір күні қарасаң сынып тұра тырсиып тұрады. Соның бәрі укол мынау, мынау баяғыда албар шалбар шығып кеткен кәрі шал. Енді сөйтіп бұл өзін бір керемет образды да, тіпті ол енді Ресейде тіпті анау Путинді мадақтайтын өлең, анау жаңа естрадалық әншілер, тіпті мына Қытайдың өзінде де егер еркекке, егер байға тиетін болсам Путинға тием деген ән шықты Қытай тілінде. Қытай тілінде ән шықты. Байға тисем Путинға тием деген. Енді осыдан ақ ойлай беруге болады ғой. Осы путиншілдық міне сол орыстың түбіне жетті. Мына орыстың зиялы қауымы, кеше Құлғұтанның тобырлық сананың жаңағы мұрагерлері тәуелсіз ойлайтын элитаны қалыптастыра алмады, зиялы қауымды қалыптастыра алмады, саяси ортаны қалыптастыра алмады да, енді бұл бейшаралар мына бір адамның саяси арманы үшін бір Путин сияқты шизофренмен ауыратын есалаңның саяси бет-бедел үшін міне тұтас дүние жүзін тығырыққа тіреп отыр. Орыс халқы әрине екі бастан зардабын шегіп отыр. Мысалы орысқа жер жетпей ма? Жетеді. Оның игерілмей жатқан мынау Орта Азияның ар жақ бер жағындағы жер, анау қиыр шығыс Сахалиндағы жер, жер жетеді. Орыста жер асты байлығы жетпей ме? Жетеді. Оларды сорлығып отырған мына жылына тек арақтың тікелей және жанамалай себебінен өлетін адам 1 миллион. Тікелей және жанамалай арақтың кесірінен өлетін адам 1 миллион. Енді осыдан да ойлашы, оларға не жетпейді? Оларда дұрыс медицина жоқ, дұрыс жаңа оқу ағарту жоқ. Бүкіл жүйе парақорлық, бүкіл полиция, КГБ бәрінде шексіз билік бар. Халықты әбден жаңа үреймен ұстаған, еркін санаға еркін ойға рұқсат жоқ. Зинақорлық асқынған, қоғамдық жаңа сана әбден максимал төменге түскен, батыстық демократияға мүлде келмейтін авторитеттік жаңа дара билеушілік сондай бір сұмдық жүйені қалыптастырып қойды. Енді содан, енді не болады? Енді міне бір адамға бір ұлттың, бір мемлекеттің тіпті сол орыстың бодандағы бәленбай бұратана халықтың, сол орыстың шылауына түскен халықтардың тағдырын байлап қана қоймай, бүкіл міне адамзатты көп көрім жаңағы осындай бақытты баяша өмір сүріп тұрған заманда міне үлкен қасіретке алып келді. Міне қазір Еуропаңда заттың бағасы аспанға ұшып кетті. Мысалы мен анау Тексастан мына Калифорнияға
Мен асылында көлікпен келейін деген. Кәдімгідей көлікпен айда, жолда тоқтап, жаңағы кофемді ішіп алып, тағы көлігімді айдап жүріп келейін деген. Өткенде мысалы, мынау Хьюстон, Эль-Пасо, тағы не біле бір қалалардың барып қайттым да сосын кері қайттым. Неге? Бұрын көлікпен жүрсең арзан тоқтайтын. Енді сенің сол көлікпен жүргеніңнен гөрі ұшаққа отыра салғаның үш есеге арзан. Көлікпен жүрген шығыныңнан ұшақпен ұшқаның үш есе арзан. Неге? Бензиннің бағасы өскен. Бағасы өскенде де мынау шындықтан әлдеқайда сұмдық алыс өсіп кетті. Енді осыдан барып не шығады? Барлық тасымал өсіп кетті. Барлық сервис өсіп кетті. Жаңағы бүкіл өсуге тиісті заттың бәрінің бағасы өсіп кетті. Сол қысқасы мұнай мен газға байланысты дүниенің бәрі өсіп кетті. Енді осыдан ақ біле бер. Осыдан ақ біле бер енді. Осыдан осының бәрі неден шықты? Осы әуре, осы зұлымдықтың бәрі неден шықты? Соғыстан шықты. Соғыстың басталу себебі осы бір шизофрен сумурайдан басталды. Бір сумурай бүкіл адамзатты әуреге салды. Ең қысқасы, мынау көлігін айдап жаңағы өте тез демес, өте баяу демес, жаймен, қалауымен жүріп, тоқтайтын жеріне тоқтап, шайын, кофесін ішіп алып жүретін маған дейін әсер қылды. Маған дейін әсер қылды. Мен тоқтап тіпті адамдармен сөйлесіп, анамына тіпті алдын ала әр баратын жерінде алдын ала кезігетін адамдармен келісіп, кезігіп, сөйтіп жүретін. Соның бәрін әсер қылды. Мына Еуропаңда қазір бір кездерде кәдімгі дүкендерде астықты бір адам бір күнде бәленгеледен артық алмайды деген. Бір келе, екі келе күндер. Солған дейін апар. Азық түліктің бағасы күн санап өсіп жатыр. Міне әңгіме қайда жатыр. Әңгіме қайда жатыр. Енді сол орысын қазір шын мәнінде тағдыры қылдың үстінде тұр. Ары қарай не істерін білмей отыр ғой. Не істерін білмей бастары қатып, содан не істерін білмей шошып отыр. Excuse me, I'm sorry. I'm talking. Okay, are you yeah. YouTube? Yes, you are right. Oh, where are you? Yeah. You are from Afghanistan? Yeah. Yeah. Can you speak English? Yeah. Where are you? You are studying in here? Yeah. Oh, thank you. I'm continue. Make fun, brother. Subscribe to his channel. Okay, bye. Ал енді бұл жерде жалғастыратын әңгіме. I'm sorry, don't disturb me. I'm just talking. I know, do you have YouTube channel? Yes, I have. What is the name? What is the name? After I finish, I will tell you, okay? Okay, I will stay here. Video? Yes, I'm just making. Okay, guys, have fun. Ойын бөлініп кетті. Қысқасы, бұл жерде орыстардың тағдыры қылдың үстінде тұр. Енді осы мәселені олар қалай шешеді, ол шын мәнінде өте өздеріне байланысты. Бұл халықтан мысалы қара, егер мысалы Америка бір екінші дүниежүзілік соғыс кезінде соғысқа қатыса ма қатыспай ма? Соны Америка екінші дүниежүзілік соғыс кезінде соғысқа қатыса ма Еуропадағы және Азиядағы соғысқа? Азияда Жапонияға қарсы соғысқа, Еуропада Германияда қарсы соғысқа қатыса ма, қатыспай ма? Соны Американың конгресі шешеді. Ана бәленбай жүз жаңағы сенат пен жаңағы қауым палатасындағы адамдар шешеді. Соны бір адам шешпейді. Жаңағы амбиция болып, мен Американы жалғыз өзім билейм, мен жаңағы осындай да осындай ауырып жаңағы бұлшықетін білеп, жаңағы ұшағын айдап, танкісін айдап, жаңағы бір сомдық боп көрініп жүрген бір аяқ астынан пайда болған күн көсем шешпейді. Конгресс пен сенаттағы бәленбай адам шешеді. Олар ойлайды, оның ішінде бір нәрсені сабырмен ойлайтыны бар. Неге? Бәленбай жүз адам. Бәленбай жүз. Мына сайтқа кірсеңіздер тұр, жаңағы сенатты қалай, конгресті қалай ұйымдастырады, жаңағы хаусты қалай ұйымдастырады, бәрі тұр. Әр штаттан қанша адам болады, қалай сайланады, барлық жүйесі бар. Солар шешеді. Біреу мүмкін ұлтшыл, біреу мүмкін экономиканы жағын қарастырады, біреу саяси жағын қарады, біреу геосаяси жағын қарастырады. Сөйтеді де мәселені қарап отырып шешеді. Ал диктатуралық елде Ресей сияқты бір сумырай шешеді. Сол күні сол сумырай мысалы кеше водканы көп ішіп қойып бас ауырып тұрса, бүгін ладно дейді де бір шешім қабылдай салады. Оған қызық емес. Оған 100 мың адам өле ма, 200 мың адам өле ма білмейді.
Жок, басын Сакина ұстап қалды ма? Болды. Бұл жердегі әңгіме қайда жатыр? Демократия ғана бір мемлекеттің тағдырын дұрыс шешеді. Себебі бұндай ауру адамдар жекелік өз басының саяси ұпайын, яғни тағын, тақта үздіксіз отыра беруін ойлайды да, оларға бүкіл адамзатты өртке орау түкті емес. Дәл қазір Ресейде осы жүйе болып тұр. Okay, I'm continuing, I'm talking. Бұл жердегі әңгіме осы. Енді Қытай туралы бір екі әңгіме айтып жіберейік. Қытай туралы бір екі әңгіме. Қытайында тағдыры қылдың үстінде тұр. Анығында осы өткенде бір айттым, соны қайталап айтайын. Экономикалық дағдарыс басталып, 10 жылдан кейін әлемдік соғыс болады. 1904 жылы Нью-Йорк қор биржасынан басталған үлкен зор халықаралық экономикалық дағдарыс ең соңында бүкіл дүние жүзінің бірінші соғысына әкелген. Ол 1914 жылда июньнің 28 күні Австрия-Венгрия империясының императоры Фердинанд Ханзаданы Сербияның Принцип деген жігітінің атып тастауынан басталған болатын. Ал енді бұл бірінші дүниежүзілік соғыс. Химиялық қарулар қолданылған, адамзат тарихындағы ең сұмдық соғыс. Енді екінші дүниежүзілік соғыс 39 жылы басталды. Бірақ екінші дүниежүзілік соғыс басталудан 10 жыл бұрын 29 жылы әлемдік қор нарығы Нью-Йорк қор биржасында, яғни жарна базарында тағы да дүниежүзіндегі ең үлкен сұмдық қаржылық дағдарыс басталды. Сол қаржылық дағдарыстың кесірінен қарыздар бұл жерде не болады? Кредит. Яғни кредит деген нәрсе бүкіл дүние жүзі экономикасында мәңгілік шешілмейтін тақырып. Адамзат қанша ақылды болса да, осы өсім қорлықтың кесірінен байлықтың шексіз бір ортаға шоғырлануынан ең соңында жарылыс туады. Көбіктік экономика қалыптасады. Байлық, яна, кедейдің, байдың малы артқан сайын кедейдің саны артады дейді. Не қайталап айтам, байдың малы артқан сайын кедейдің саны артады дейді. Ал осы нарықтық қатынасты адамдар ешқашан реттей алған жоқ, осығанға дейін. Қазіргі мына финансты, экономиканы ойлап тапқан адамдардың өзі реттей алған жоқ. Енді осыдан бар 29 жылы сол экономикалық дағдарыстан, финанстық дағдарыстан 39 жылғы соғыс туындады. Неге? Бірінші дүниежүзілік соғыста жеңілген Германия енді ол әлемге үлкен өзінің өшпенділігін көрсеткісі келді. Немістерді әбден құртып жіберді. Ал немістердің бүкіл техникасын кім жасап берді? Орыс жасап берді. Себебі немістер бірінші дүниежүзілік соғыста олардың әскери қару-жарақты пайдалану, жаңа әскери әлеуетін арттыру мәселесі бойынша тыйым салынған. Және немістер Германия бүкіл дүниежүзіне сұмдық жаңа төлем төлеп отырған. Ал шын мәнінде Совет одағы неміс фашизмінен олар одақ болды. Үлкен одақ болды. Одақ болғанда да сұмдық одақ болды. Сөйтіп Сталин Гитлермен дос болып, енді бір-біріне тиіспейтін келісім шарт жасады. Полшаны екеуі келісіп алып, екі жағынан жұлып алды. Екі жағынан қысқасы Полшаны жыртып кәдімге екіге бөліп алды. Батысын Германия алды, шығысын Совет одағы жұлып алды. Яғни неміс фашизмі менен орыс фашизмі бір, екеуі ағайын. Бірақ Сталиннің жоспары қате болды. Сол Сталиннің жоспары қате болды. Бүкіл Еуропаны жаулап алады деген Германия Еуропаға тиісумен қатар Совет одағына тиісіп қалды. Оның бар қателігі мынау суықта қатпайтын сәлеркені керосинді ойлап таба алмады. Яғни қазіргі кездегі анау керосин сәлеркаларға қолданатын әнебір кішкентай қосатын затты таба алмай қалды. Және орысты қорғап қалған қыс болды. Қақаған аяз болды. Дәл сол кезде олар өте бір жолда Франция, Германия, Англия бәрімен соғысып жатты. Африкада соғысып жатты. Ең соңында шеп-шектен тыс ұзақ, әскерилерге артқы қамдау жетіспейді. Ең соңында бейшара болып жеңілуге тура келді. Ал енді менің айтайын дегенімде, мынау дәл қазірде міне бүкіл дүниежүзі бір үлкен экономикалық дағдарыстың шиеленіскен жеріне бар. Яғни соқыр ішектің жарылатын кезіне келді. Соқыр ішек түйілді. Енді жарылатын кезіне келді. Енді максимал деңгейде әлемде мынау дағдарыстың күшейгені соншалық.
Mine bul dağdarsın ıqbalı Europa Amerika'nda tır. Kazakstan siyahtı özünün tavar öndürmeytim. Bökül akşası janağı Resiyedin rubülüne baylanğan. Orıslar janağı salfitka men birdey rubülün əkep öndürüp Kazakstan'a alıp gelip Kazakstan'dan jılgımaydı mülüktörmen barlıq satıp aluğa bolatın zattın bärini satıp alıp jatkan. Jäne ODKB'dan şegin begen, Eurasiyalık Ekonomikalık Odaktan şegin begen, kıskası orıs pen bir bauır bir bürek jabısıp kalgan bizdin sorulu Kazakstan. Mine kazır sanıksiyağa Resiye uşırap tur, taksir etin kazaklar tur. Yani kazak osu jolgu soğustukta orıstın salmağın götürüp tur. Orıstın basına tüskön ağırlıktı kazak jeñildetip otur. Kazak halkın osu bişara sorulu künge, mına zattın bağası künnen künge ösüp atkan kımbatçılıkka salıp oturgan Nazarbayev Tokayevtik rejim. ODKB'dan şıguu kerek edi. Eurasiyalık Ekonomikalık Odaktan şıguu kerek edi. Orıstın jañağı adamın mine kazır 1 milyon 2 milyon orıs kirip alıp Bökül Almatı Astanaңда деген олар тайраңдап жүр. Мине Ресейдің жаңағы азаматтарына Еуропа Америкаға қойтарсы виза бермейді, кіргізбейді, жолатпайды. Енді олар сақылдатып, мына шетелден келген қазақ азаматтығын ала алмайды, бірақ Ресейден келген орыс азаматтығын алады. Компанияны тіркеп жатыр. Жеңілдетілген жолмен оларға жаңағы ЖСН беріліп жатыр. Şetelden Kıtay'dan kaşıp gelgen 5 kazak Kıtay'dan konsulat. Bükül dünya yüzü biletin konsulagerden kaşıp gelgen 5 kazak äl eşkanday status yok. Doktorhanağa körün almay, kölükpen jüre almay, uşakpen uşa almay, koldarında kujatı yok. Nemese olar üçüncü bir elge jibermey. Al osunday kaubasında tur, bırak orıslar geletti azamattığın ala. Mine. Kazaktı sorlatıp oturgan kazaktın biyligi. Sebebi Tokayev'ta, Nazarbayev'ta, Putin'nin kuldarı, kadimgi basıbaylı kulu öl dese ölet, tiril dese tirilet, otur dese oturat, sızgan sızığından çıkpaydı. Düzünsizse jüret, döngülüksizse şır aynalat, dirmen aynaldırgan esek siyaqtı, nükte koysa toktaydı. Al endi osunday bişara başçılığı bolgan kazak kalkı, endi osu jüyen audarmayınca jaksılık körmeydi eşkaşan. Eşkaşan jaksılık körmeydi. Kazak kalkı jaksılıkka jetem dese, mına orıstın basıbaylı kulu bolgan, kol balası bolgan, Nazarbayevtik, Tokayevtik rejimde audarmay, olarda eşkaşan jaksılık bolmaydı. Mine, menin aytatın sözüm osu. Al, Kazakstan'da kımbatçılıktın kımbat sumduk bolganı sonçalık, en sonunda kazaklar dükkendörge kirgende zattın bağası suraudan kalgan. Burun zattın bağası 1000 tengelik zat 1100 bolsa nege 1100 bas keşe 1000 edi qoy dep surasa endi bugün keşe 1000 tenge bugün 1500 tenge erteng 2000 tenge oylanbay alatın bolgan qoy kazaklar. Sebebi ana sezim ölüp qalat. Zulumdukti esti bersen de misal kulağın üyrenir. Jamandıkti körö bersen közün üyrenir. Kazaklar mine zulumdukka abden üyrendi. Осын үйретіп отырған осы режим. Осы режим осын үйретіп отыр. Ал Қытай туралы әңгімен айтайық. Қытайда 5 жылдан алдында тұтқындалып алып келінген бір таңғажайып адам. Ол қылмыскер анығында Қытайдың саяси элитасының бүкіл арам ақшасын шетелде жуушы, арам ақшаны жуып тазартып, шетелдің банк есепшоттарына тығушы Xiao Jianhua деген Қытай 5 жылдың алдында Гонконгте Four Seasons деген қонақ үйден барымталанып отырып Қытайға алып кетілген болатын. Ол кезде Гонконг кәдімгі өз жартылай тәуелсіздік Хонконг сар деп аталатын кез. Хонконг Special Administrative Region деп аталатын кез. Өзінің қарулы күші бар, өзінің жаңағы заң жүйесі бар. Ол Қытайдан былайша айтқанда тәуелсіз өз ақшасы бар, өз жазуы бар. Тіпті Қытайға тек қана Қытайдың жаңа халық азаттық армиясы ғана тұратын басқа Қытай менен былай тым жаңа бағынышты емес еді. Шын мәнінде жоғары деңгейде ерекше әкімшілік регион болып тұрған кез. Енді сол Гонконгтан ресми түрде жаңа Four Seasons деген қонақ үй, ол қонақ үйде баяғыда мен де жататынмын. Өте жақсы қонақ үй. Сол Four Seasons деген қонақ үйден барымталап кетті. Артынан Қытай билігі оны өздігінен берілді, сондықтан жеңілдетіп шара көреміз деді. Ол өздігінен берілетін болса, ол неге қасына анау
саусағымен түртіп адамды құлататын анау Қытайдың жұдырық өнерін меңгерген, боксты меңгерген сұмдық анау қанішер киллер жалдайды. Қасына жаңа қорғаушы оққа қаралған. Ал шынайы нететін болса оның жаңа көңілдестер басқалар не ойбай оны барымталап кетті деп әлек салады. Ол кем дегенде өзінің жақындарын айтпай ма мен жаңа берілетін едім деп. Демек барымталап кетті. Енді осы адам жатқалы 5 жыл болған. Ештеңеден ештеңе жоқты деп. Енді бұл адам жуырда аяқ астынан кеше 13 жылға сотталды. Енді ол миллиард Қытайдың қайсысы сотталып, қайсысы қояды, ода тұрған не бар деуіңіз мүмкін. Бұда үлкен гап бар. Бұл адамның жалпы Қытайдың анау ең алғаш экономика реформа есігі ашу деп бүкіл Қытай экономикасын жаңа көтерген Дин Сяопиннен бұның тарихы басталады. Бұл сол заманда Дин Сяопин заманында жаңағы сол Дин Сяопиннің баласының, соның әулетінің, соның отбасының жаңа ұрдаған жырдаған ақшасын Гонконг арқылы, Швейцария арқылы, Еуропаның басқа банктеріне, олар арқылы жаңағы басқа да шетелге ұрдап, жасырып, тығып, Дин Сяопинді әлемдегі ірі миллиардердің деңгейіне жеткізген адам. Оның баласы қазірде де миллиардер, немересі де миллиардер, әлемдегі ірі алпауыттардың қатарында жатады. Ешкімнің тісі батпайтын. Ал ол Дин Сяопин әулетінен кейін, ол Дин Сяопин өзі қолынан өсіріп тәрбиелеген Жанзимин әулетінің, жаңағы Жанзиминнің ұлы Жанменхын әулетінің бүкіл Швейцарияға тыққан ақшасын заңдастыруға сол өзі бас болып кірісті. Яғни Жанзимин әулетін тұтасымен әлемдегі ең ірі магнаттың тіпті сол Путинмен пара-пар тұратындай магнаттың деңгейіне жеткізген осы Шаужаң. Ал ол Жанзимин әулетінен кейін ол тыныш тұрған жоқ. Ол Хужинтау әулетінде Хужинтау әулетінің ақшасын шетел асырды. Ол тұтас мемлекетті тонады олар. Дин Сяопин де, Жанзимин де, Хужинтау. Хужинтаудан кейін ол ұзақ жыл соның премьері болған Вэн Жабао деген. Мына Қытайда су тасқыны болғанда, жаңа апаттар болғанда халықтың жаңа бейшара жағдайын көріп жылайтын әртіс бір. Халық деген енді осы премьер-министр керемет деп оны көргенде халық елжірейтін бір, бірақ керемет әртіс жаңағы премьер болды. Соның бүкіл ұрлаған ақшасын Еуропада заңдастырды. Ал Хужинтаудан кейін мына бүкіл Қытайда былай қарасаң осы парақорларды іріп шірген коррупционерлердің бәрін түрмеге тыққан мынау Си Цзиньпин деген сұмырай бар. Енді осы сұмырайдың ұрлаған жырлаған әскери бюджеті бар халықтың бар ақшасын бүкіл Еуропа Америкада орналастырып шетел асырған сұмырай. Енді бұның қолында дәлел факт жетеді. Бұның қорғаушысы да жетеді. Бұны өлтірейін десе жаңағы әлі жер бетінде тұрып жүрген жаңағылардың бәрі бұның өлмегенін қалайды. Ал бұның өлтіремін деп көзін құртам деген адам мың болса, бұның көзін құртқызбайым деп аман сақтап қалам дейтін адам да мың. Бұл енді сондай бір алаяқ бүкіл осы Қытайдың жоғарғы билігінің бүкіл іріп шіріген әулетінің қалыптасуына, бүкіл Еуропа Америкада олардың жаңа жақтастарының, солардың менеджерлерін, енді жаңағындай сұмдық қисапсыз ақшаға Еуропа Американдағы біраз жаңағы заңды заңсыз қаржылық саяси элиталар кіріседі. Ойлаңыздар, Еуропа Американыңызда судан тұнық сүттен ақ емес. Жаңағындай триллиондаған доллар жаңағындай пароходпен, сүңгуір қайықтармен тасып әкелінетін, ұшақпен жаңағы тонналап алтындар тасып әкелінетін жаңағындай сұмдық қаражаттары келгенде, КамАЗ-бен жөткілетін долларлар келген кезде жаңағы Еуропа мен Американың аузынан демократия мен адамдық құқық түспейтін аталмыш элитасы да бұлқ кете қалады. Мына дүние сол. Қысқасы. Мына дүние сол. Енді менің айтайын дегенім. Сол тұтқындалған не, 5 жыл бойы жатқан, ол не болатыны белгісіз, ол қандай мәселе шешіледі белгісіз болып тұрған. Енді сол кеше соттал. 13 жылға соттал. Ал енді осыдан ол неге өлім үкім етілмеді? Неге ол 20 жылға кетпеді? Неге ол өмір бойына кетпеді? Қытайда бірінші жаза өлім жазасы.
Екінші жаза 2 жыл кешіктір бөлім үкіметін жазасы. Үшінші жаза өмір бойына түрме жазасы. Төртінші жаза 20 жылдық жаза. Одан кейінгі жаза ары қарай жылы бойынша кетеді. Бірақ кетті. Енді оның жалпы қазіргі ресми және бейресми деректе оның шетел асырған ақшасы тек өзінің жымқырған ақшасы Қытайдың есебімен айтқан кезде 3000 миллиард юань дейді. 3000 миллиард юань дейді. Енді триллионға есептей беріңіздер. 300 триллион ақша. Енді долларға есептейік. 3000 миллиардты қояқ. Миллиардты тұрсын. 3000-ді орта есеппен жаңағы 1 доллар 6 юань деп қара есеппен алдағы 6-ға бөлесең. 3000-ді 6-ға бөлсең 500 шығады. Яғни 500 миллиард доллар ақшаны. Бұл енді жаңағы ең жаңағы былайша айтқанда кемітіп есептеген есептеуде 500 миллиард ақша. Енді бұл 500 миллиард ақша дегенді 42500 теңгеден артық цифрға мей жетпейтін біздің қазақтар оны қайдан біледі? Қандай ақша 500 миллиард деген? 500 миллиард деген бір мемлекеттің бір атом суасты сүңгуірге емес, бір мемлекетте біреуі болса әлемде мықты ел болады. Бір мемлекет соны әрең сатып алады 1 миллиардқа. Содан 500-ін сатып алады. Егер бұл адам жеке өзі бүкіл ақшасын сатып алса, 500 жаңа атом суасты сүңгуірге емесін сатып алатындай қаражат бар. Яғни әлемдегі ең үлкен, ең алпауыт державалардан да қуатты бір жалғыз өз империя құра алатын адам болады. Осындай қуатты, осындай сұмдық ақшасы бар адам 13 жылға сотталды. Ал неге ұзаққа кетпеді? Бұл сыр. Бұл жерде бұл Сидің, яғни Си Цзиньпиннің өзінің осы алдағы қараша айында, яғни 2022-нің январь айында бұл үшінші рет заңсыз түрде Қытай коммунистері қалыптастырылған заң бойынша бұл 5 жылдан 2 рет отырады, бітті, 10 жылдан кейін кетуі керек еді. Бұл кетпей тұрып соңғы жылдар өзінің ізін басатын ізбасарын да тағайындап кету керек. Кеткен жоқ. Ізбасарын тағайындаған жоқ. Ізбасар болат деген адамды қылмыстық іс қозғап түрмеге жапты. Енді қайтеді? Қытайда мұрагер жоқ, дәстүр бойынша қалыптасқан. Бұл отырам деп отыр. Және бұл заңға өзгеріс жасап, 2 мәрте отыратын, 5 жылдан 10 жыл отырады дегенді алып тастады. 2 мәрте дегенді алып тастады. Енді не істейді? Енді қарашада бұл үшінші мәрте заңсыз түрде билікті алып отырмақшы. Енді осы билікке бұған кедергі келтіретін элита бар ма? Бар. Олар кім? Жаңағы ең басы Дэн Сяопиннің әулеті. Яғни сол клан. Олар да бай, олар да жаңа ақшалары көп, олар да жаңа триллиондар жетеді, шетелі бар, елдің іші бар, ақшаларын ары бері жүйтіп алады, шетелге тығып қойған. Ол тек Қытай ішінде емес, халықарада да ықпал. Екіншісі, мынаның Сидің ата жауы болып тұрған Джан Цзимин. Ол Джан Цзиминнің кланының барлығын түрмеге тығып болды. Қазір енді жаңағы Джан Цзиминнің кланы дейтін политбюродағы бірнеше адам бар. Бірақ ол да күдікті, шынында соның кланы ма емес па күдікті. Ал Джан Цзиминнің өзі түрмеде отыр. Неге? Ол ашыққа шықпайды ешқашан. Ол тіпті қазір тек укол салып, сол системамен ғана отыр. Тіпті сөзден қалған. Бірақ міне бірде бір соңғы жылдарда бірде бір ашық ақпаратта ол шыққан. Неге? Түрмеде деген сөз. Болды. Жаңа қарт басшының денсаулығына байланысты дейді. Бітті. Қарулы күзеттен бір команданы жібереді. Болды. Қасына сиген шыққанына дейін бақылатып отырғызып қояды. Қытайдың ежелгі заңы. Коммунистер бұрыннан солай. Мысалы Ленинді Сталин өлтірді. Оның әйелін де жаңағы онда Сталин өлтірді мысалы. Әйелі тіпті Ленинге кезік алмай кетті. Тура сол сияқты коммунистер осындай. Ал Дэн Сяопин Джан Цзиминнің әулетінен түс Ху Жинтаудың әулеті, оның премьері болған Уэн Жабаудың әулеті, бұлар да сұмдық кландар. Олар да бұған қарсы. Енді мынау бұл ұстап ап, 5 жылдан бері сармайдай сақтап, ендіге бұны ашыққа шығарып, ақпаратты шулатып, бүкіл дүниені шулатып бұны соттағаны қарашада, яғни ноябрьде мен таққа отырғанда, егер дыңың бола ма, жаң бола ма, ху бола ма, оның премьері өн бола ма, қайсы әулетің шығады екен, мынаның
аузынан алынган мынанын көрсөтүлүм боюнча, ягъни мынау күбөгерлик эткен боюнча кез келгенимди түрмөгө тыгам деген сөз. Бул булайша айтканда Кытайдын саясий элитасына үлкөн кокондук жасап отурган. Мынау бол сот басталды, сотта койду. Энди буну айтат соттаганда. Бул өздүгүнөн берилген деп па? Бир, ол өтүргөн. Экинчиден өздүгүнөн жаңагы тийиштүү күбөгерликтер бер башка кылмышкерлерди ашкерелеген. Ол ким? Кай кылмышкер? Ана бурунгу президент Жаңнын әүлөтү ма, Дыңнын әүлөтү ма, Худун әүлөтү ма? Мына Кытайды бурун башкарган сол 3 әүлөт бар. Биринчи Дин, экинчи Жаң, үчүнчү Ху. Кайсы? Кайсы? Жок. Ол энди булайша айтканда сол әүлөттөргө берилген, булайша айтканда эскертүү. Мен такта отурам, 3-чү мәрте сайланам. Көнсөң осы, көнбөсөң мынанын күбөгерлиги боюнча жетекелеримди таантам деген. Булайша айтканда бул кадимги шахмат ойноп турган. Шахмат ойноп отур. Бул энди сумдук окуя. Өтө сумдук окуя. Сонун мен Кытай коомунда аяк астынан осындай бир әңгиме болду. Бул шын мәнде Сидин Карашада 3-чү рет отуратынын сәтті болатындығы. Яғни Си тақтан түсе ма, мынау Ли Кычан реформатор Қытайдың премьері, бұл Симен қарсыласып жатыр, мына Бейдайқыда жиналыста жаңағы Жуурунжи бар, бұрынғы премьер министр жаңа Жанзиминнің кезінде сол мына Сидің көзіне шығыпты. Коммунистер Бейдайқы жиналысында жаңағы Сиге сен кім едің депті, анау көзіне шығыпты, мына орындықты шағыпты, анау үстелді бір қойыпты, анау жаңағы бүйтіп кеңірдек десіпті, ақ көк деген өсек әңгіменің бәрі өтірік. Мына сұмырай қысқасы тағында отыратын болып отыр ғой. Өте жағымсызға бар, бірақ мәлім бір тұрғыдан алғанда бұл осы мемлекетті қысқасы құдымға жіберетін сұмырай болып тұр. Егер мынадан бір ақылды біреу болса, мынадан сауатты біреу болса, мынау небәрі 5-ші сынып оқыған сұмырай, 5-ші сынып оқыған өтіріктен жаңағы 5-ші сынып оқып жатқан кезде бұның әкесі жаңа мәдениет зор төңкерісі дегенде қамалып кетеді. Содан бұны анау қиырдағы ауылға, тіпті мына Ақсай қазақ автономиялы ауданына барады. Бұның әкесі де өзі де сол қазақтардың қолында, қазақтардың жаңағы сүтін ішіп, айранын ішіп, құртын жеп отырып өскен. Бұл тіпті бұл сұмырай әсілі қазаққа тимеу керек еді. Бірақ сол бала күнде бір қазақтың тентегі жаңа бүйірінен түйіп қалған ба, көзінен шұқып жіберген ме, қазағыңда оңай ма? Содан кек, бұл кекшіл ғой жаңа. Кекшіл неме? Сөйтіп жаңағы бүкіл Қытай еместің бәрін қысқасы қынадай қырды ғой. Былай қарасаң Қытайды да қырды. Христиан Қытайының бүкіл шіркеуін шақты. Қытайда енді бір 40-50 мың шіркеу шығар шағылған. Бүкіл Тибетті қынадай қырып тастады. Қысқасы бүкіл демократтарды қынадай қырды. Дұңғандардың мешітін шақты. Ұйғырларды қан жоса қылды. Қазақтарды сыпырмайым түрмеге қамады. Қырғыздарды қамады. Міне бұл аяған жоқ ешкімді. Енді осы сұмырай мына империяны құртуы мүмкін. Себебі осыдан басқа сұмырай болса, ақылды біреу болатын болса, ол мүмкін Еуропамен қатынасты жақсартып, Америкамен ымыраға келіп, сен жақсы да мен жақсы, мына бал гүлшені екіге бөліп жейік, сенде қарның тойсын, мен де аш қалмайын деп, бұл Дэн Сяопиннің сұмырай саясатын қолданса, мына тіпті Қытайды одан арман құдіреттендіріп жіберуі мүмкін еді. Бірақ мынандай топас, мынандай билік құмар, мынандай арамза, мынандай өшпенділік, мынандай радикалдық адамның Қытайда билікке келуі анығында бұл империяның былайша айтқан кезде зауалға бет алатынының бірден бір факторы. Әрқандай империяны құлататын оның надан және тоғышар, білімсіз, айналасына өңкей жағымпаздарды жиятын, өзінде ешқандай прогрессивті алға басар ой болмайтын, дипломатияда және экономикада барлық салада жаңағы өзі шектен тыс жаңағы өзіне өзін бір әулие көретін, сондай шизофрендік аурумен ауыратын, нарциссизммен ауыратын, осындай адамдар сол империяны құртады. Мына бір өзі қанша 30 қызмет группасының бастығы болды. Мысалы, денсаулық министрлігі бар, бірақ бұл сол денсаулық министрінен де денсаулыққа жауапты министр қарауы керек қой. Жоқ, бұл денсаулық сақтау министрлігін басқару қызмет группасы дегенді құрып, өз соның группа бастығы болды. Бұл енді мысалы, сыртқы істер министрлігі бар, бұл сыртқы істер министрлігі қызмет группасы дегенді құрып,
Өз соның басты болды. Эй, Бәленбай министрлік ол премьерге бағын, премьер президентке бағынады ғой, болды ғой. Жоқ. Бұл сұмырай бүкілдер. Одан оның бір керемет сөзі бар. Жаңа Чинзі Бушу, Чинзі Жухуй дейтін бір керемет сөзі бар. Бүкіл медиада айтты. Ол не деген сөз? Өзі тікелей орналастырып, өзі тікелей қолбасшылық істеді. Өзі тікелей жетекшілік істеді. Бүкіл Қытай медиасында сөз. Бұл қысқасы үлкен істен кішісінің бәріне өзі. Енді осы жуырда ғана Американың бір үлкен жаңағы саясаткері атын ұмытып отырмын. Мынау Хатсон ғылыми зерттеу институтының адамы ғой деймін, бұрын жаңа үлкен дипломат болған кісі, сол айтады. Си Цзиньпин бүкіл нәрседе өзі шешім шығарды дейді. Енді ол ешқандай жерде қателіктерді мойнына алатын құрбандық таба алмайды. Ол бүкіл осы қателіктерге өзі жауапты болады деп. Ал бұның өзі батыста біраз адам үміт беріп тұр, яғни батыс елдері бұның қайтадан таққа отыруын қаламайды деген бір жалған түсінік қалыптасты. Бірақ мынау жаңағы алаяқ, халықаралық алаяқ Шау Жанхуаның 500 миллиард доллар ақшасы бар. Бұл тек былайғы шеті. Ол енді оның ақшасын қысқасы сөздің ішінде ешкім білмейді, оның қандай сын. Ол қысқасы бүкіл дүниежүзі экономикасын тасталқан қалалатындай ақшасы бар адам ғой. Ал осы адамдың осы жолғы соты бұның шын мәнінде үлкен шахматшы екенін көрсетіп тұр ғой. Үлкен шахматшы екенін көрсетіп тұр. Бірақ мен бұның таққа отырғанын мен өз басым шын мәнінен былай бүгінгі сол Қытайдағы өзіміздің қандасымыз, қазағымызды, тағы басқа бауырларымызды ойласақ, ойбай бұның жағдайы қиындайтын болды деп алаңдаймыз. Бірақ бұның орнына ақылды біреу келсе, уақыт жалдайды, бірақ бәрібір жаңа сұрқия саясат жалғасады. Уақыт жалдайды, уақытша жылымық болады. Ондай уақытша мау қырып, қырып салды, дін келіп басына сипады. Жаң Зимин кезінде аздап еркіндік берді, қайтадан тұтқындау қамап алды. Ху Жинтаудың кезінде қынадай қыру басталды. Мынаның кезінде қайтадан сол. Ал енді бұл бәрібір сөйтіп Қытайдың бір басшысы жаман болады, бір басшысы әйел, бір басшысы кәкай болып отыратын ежелгі дәстүрі. Ал енді мынау шын мәнінде осы мемлекетті, осы империяны құртуы мүмкін. Бұл енді Қытайдағы сұмдық жағдай. Бірақ енді қайсы күні бір жаңағы бауырымыз бір маған жаңағы не арқылы хат жазып жіберіп, электрондық пошта арқылы сұрақ қойды. Мынау Қытайдың басшылары мынау Еуропамен сауда жасады. Бүкіл Еуропа, Американың бүкіл қаржысы нарығы Қытайдың тауары. Еуропаға барсаң бүкіл Қытайдың тауары еді. Бүкіл Америкада Қытайдың тауары өстіп, халқы өркендеп, тауар өндіру дүниенің алдыңғы шегіне шығып, халқы да енді бақытты болып, баяша тұр өмір сүріп жатқанда мынау Ши деген сұмырай неге радикалдық бағытқа кетті дейді. Мен бір нәрсені айтайын. Бұл коммунизм деген секта, үлкен секта, ағылшынша айтқанда культ. Бұл дүниеге келгеннен ақ адамзатқа тек зұлымдық алып келді. Ең сұмдық императорлардың, ең сұмдық қанішерлердің өзі Құдайды жоқ деп айтқан жоқ. Тіпті Перғауынның өзі Құдайды жоқ деген жоқ, Құдай менмін деді. Ал коммунистер келіп Құдайды жоқ деді, және Құдайды жоқ деп соны секта қып жаратты, қолдан Құдай жасады, адамнан Құдай жасады. Маркс өзін Құдай жасады, бірақ билік ала алмады. Анау Париж коммунасы деген адамзат тарихындағы ең сұмдық, ең алғашқы сол сұмырай азғындардың дүниесі. Совет одағындағы коммунизмнің октябрь төңкерісі, қазан төңкерісі адамзат тарихындағы ең сұмдық қасіреттердің бастауы болды. Ал одан кейінгі сталиндік заман, ол тіпті халықтардың қынадай қырылу. Бүгінгі отқаранып отырған украиндер сол кезде Сталиннің қырғында 2,5 миллионы қырылған. Ал қазақтар сол орыстардың қырғыннан, енді оны айтсаң сұмдық енді. Ол енді қазақтың қырғыны тек 16-17 жылға Албан көтерісі, Қарқара көтерісінде қырылған қазақ 2,5 миллион, 21-22-дегі аштығы бар, соғысы бар қырылған қазақ ол 2 миллионның айналасы, 31-33-те 4,5 миллион, 36-37-те бүкіл интеллигент зиялымызды атып тастады, 41-ші жылы соғыс қайдады, Еуропадағы соғыс аяқтағанда қиыр шығыста Жапонға қарсы соғыс қайдады, одан Қытайға қарсы соғыс қайдады, қалған қазақ ең соңында кәдімгі үстіндегі Сәбеттің әскери киімін шешіп алып Оспан батырмен соғысуға жіберді. Міне
Kazak'tın körgen korluğu yok. Mınav. Bükül Kazak'tın yerin kurttu. Semey'de atom men 564 mert atom jardı. Japonlar 2 mert atom jarılganda äli jılaydı. Al Kazak yerinde 564 mert atom jarılısı bolıp, Bayqoŋurdan künü bugünge deyin aspandan uşaşıp oturup, Kazak'tın ат еркегимен әйелі ауру сырқау болмақ түгілі ұрпағының ұрпағына кететін ауруды жаңа қазақ даласына төгіп кетті. 1000 жылда қазақ даласы Семей мен мынау Байқоңырдан тараған уға бір атом радиациясы екі кеп келді уына қазақ даласы әлі 1000 жылда да арылмайды. Әлі де төбемізден үсеуіп отыр. Енді осыдан ойларсыңдар. Бұл орыс коммунизм, Қытай коммунизм. Бұл коммунизм деген дүние адамзаттың жауы бұл секта. Енді көп адам ойлайды, ойбай Қытайлар коммунистік жолдан көрі мынау экономикаға, өндіріске бейімет дейді. Әй, Маудың қандай сұмырай екенін айттым ғой. Мен бір-бір баға бере салайын. Мау 80 миллион Қытайды өлтірді. Бейбіт күнде соғыс демес. Соғыста Жапонға қарсы соғыста 8-10 миллион Қытай өлді. Бірақ бейбіт күнде өлтірген, Маудың қолынан өлген неше түрлі саяси төңкерісті. Төңкеріс дегенде бейбіт кәдімгі саяси күрес дерде жаңағы үшке қарсы тұру, беске қарсы тұру, жаңағы хрущевшілдікке қарсы тұру, түзетімпаздыққа, өзгертімпаздыққа қарсы тұру, оңшылдыққа қарсы тұру, солшылдыққа қарсы тұру, мәдениет зор төңкерісі деген осындай саяси сұмдықтардың кезінде 80 миллион Қытай өлді. Ішінде әрине қазақтардың қанша екенін әлі ешкім білмейді. Ал Дэн Сяопин 89 жылы Пекинде бір түнде 10 мың студентті қырып тастады. Ал енді Дэн Сяопин өзі мау қайта-қайта құлатып, үшірет құлатып, үшірет жаңа билікке алып келеді дінді. Сол кезде бұл қынанда жаңа Банчау деген су тоспасы жарылатынын біліп тұрып оның алдын алмады. Неге? Ол осындай сұмдық үлкен оқиғаның болуы халықтың наразылығын тудырып билікті құлатамын деп ойлады. Ойбай Банчау су тоспасында су тасып өстіп атылғалы жатыр екен дегенде ойнаңдар ойнаңдар жүр сенікі жүріңдер жүріңдер деп бұл ана Қытайлар ойнайтын мажаң деген ойынды ойнап отырған кәдімгі бір Қытайдың бір шахмат сияқты бір ойыны соны ойнап отырып алған ана Банчау жарылып енді бір деңке миллион адам суға ағып өледі су тоспа осыған Дэн Сяопин себеп ол мына Америкаға жағымпазданып Америка мен Еуропаның жаңағы инвестициясын аламын деп ең алғаш нететін кезде ол сол кезде оның біріншісі бірі Жанзияң болды жауы екіншісі жаңағы Яңшанкун деген болды сол Жаузияң мен Яңшанкуннан бұл билікті алу үшін қалай істеді ол бүкіл саяси қастандық жасады сөйтіп қараптан қарап отырып сол заманда совет одағының одақтасы болған Вьетнамға шабуыл жасады бар болғаны Америкаға жағымпаздану үшін Совет одағының одақтасы Вьетнамға шабуыл жасап, Ханойға дейін жаулап алды. Сөйтті де Еуропа мен Американың одақтасы болып шыға келді. Сөйтті бүкіл Еуропа мен Америкадан инвестиция алды. Ол да сұмдық алаяқ адам. Ол да қынадай қырды. Оның екі қолы қанға. Ал Джен Цзимин 2000 жылы 5 миллион фалунгунг деген мынау Будда дінінің бір тармағы. Былай қарасаң дін енді. Буддизмнің бір тармағы фалунгун кәдімгі бір карета сияқты бүйтіп жаттығады былай қарасаң йога сияқты соған жаттығатын сол фалунгун деп өздерін өздері жаңағы сөйтіп бір діни ағым соның 5 миллионын қырып салып бауыр бүйрегін сатты адам ағзасының бүкіл жер шары деңгейде арзандауына осы себепші болды Дэн Цзимин ал Ху Жинтаудың кезінде ол Тибетті қынадай қырды Ал 2009 жылы сол Ху Жинтау Си Цзиньпиннің кезінде ұйғырларды, қазақтарды қынадай қыру басталды. 16 жылдан бастап қазақтарды. 14 жылдан бастап қазақтың молдаларын ұстай басады. 16 жылдан бастап енді Қазақстанға неге бардың? 15 жылдың алдында Қазақстанға барып, паткурс оқыпсың ғой деп 15 жылдан кейін қазақтың қыз жігіттерін соттап жатты. Қазақстанға келіп тушылап қайтқан қазақ кінәлі болды. Телефоннан WhatsApp шыққан қазақ. Ой, WhatsApp Қытайда желіге қосылмайды ғой. Қытайда YouTube, Facebook, Twitter, Instagram ашылмайды. WhatsApp та ашылмайды. Сен телефоныңда WhatsApp бар. Ой, мен Қазақстанда кезімде қолда. Мынан Қазақстанда қызым алып берген телефон, ол WhatsApp дегеннің не екенін білмеймін. Ой, Қытайда қазақтар WhatsApp дейді. Отты көрсетін сап дейді. WhatsApp-ты білмеймін, бір WhatsApp деген зат бар екен телефоныңда деп соттады деп талай кемпір келді ғой Қазақстанға. Сол кемпір басымен қызы, ұлы, келіні алып берген, Қазақстаннан сатып алып берген телефонда WhatsApp болады екен, Қытайға барғанда талай кемпір шалыңды соттады ғой. Ол кемпір не істеп қойды ол WhatsApp-тан? Міне, осы сөйтіп
Mine ötkündü Uşkun Jamalbek degen jigittin ana Şegara degen äni. Ana o jaqtağı elge bara almay, ölü tirisin bile almay aŋsağan kazaktın bir armanın jetkizdi jañağı bir. Şermendeligin jetkizdi, puşayman köñülgüyün, ökünüşün jetkizdi, sağınışın jetkizdi. En sol Uşkun Jamalbektin änin WeChat'te birine bir laqtırıp berse nemese sonu tıŋdasa bit, sonun bäri sotталып jatır. Ana bir kazaktın bir aqınının bir aytqanı, aqınının atını omurtıp turım bir. Mına biletindir aslında yazınızlar bizge interviewda berdi go bir sol bir aqınının jañağı ölöñin birewge sol Kıtaydın WeChat'inde laqtırğan eken sol jigit sotталып ketti onu. Uşkun Jamalbektin änin jañağı tıŋdağandar taratqandar bälen jılğa sotталып bizge kuwagerler geldi. Tağı ne? O Kanat İslam'ın boksun jaga lain degende taratkandar olar sotталды. Tağı ne boldu? Ya Serikjan'ın leksiyasını tıŋdağandar olar sotталды. Üynen jaynanos çıkkandar sotталды. Üynen özü Kıtaydın zaŋdı baspasından hökümettin ruhsatı menen sol Kıtaydın ruhsatı menen çıkkan Kur'an üynen çıkkan üçin sotталды. Ya mına sen zaŋdı turda hökümet ruhsat berip Dini İşler Mekemesi kep berip ketken kitap koy. Sotталып кетти. Мине. Үйүнөн Казакстандын бир окуулугу кириле алпбеси менен төтүшөнү салыштыратын бир окуулук жасаган бир кишилер сол чыккандар сотталып кетти. Осы сумдуктун баарын ким бастады? Осы Сумурай бастады. Бул энди Кытайда бул радикалдык бул багыт бейне жаңагы ауғандардын ана жаңагы өзүнө уксамаган ана хазараларды кырып тастаган сыяк. Хазаралар сүннит экен, ауғандар сүннөт экен, сүннүттөр аналар жаңагы шииттер экен. Хазара шиит, аналар сүннит экен, кырып салган сыяктан киби. Міне, діни радикализм қандай қауіпті болса, фанатизм жаңа діни радикализм жаңа фанатизм қалай қауіпті болса, мына коммунистік радикализм де сол. Бұлар кәдімгі коммунизмдік радикализм. Коммунистік радикализм деуге болады. Міне, шектен тыс радикалдық идея ең соңында осыған кетті міне. Ал енді көп адам ойлайды, ойбай бұдан бұрынғы басшылар жақсы еді деп оттаған сөз. Мау қалай Сумурай болды? Содан дың Сумурай болды. Al Janzimendin özü mına şii sıyaqtı bolayın degen. Onun özü Sumurayı bolıp kadimgi radikaldık bağıtqa ketip jatıp qaytadan jağağı Kıtaydın reforma esik aşu batıs pen odaktasuunun bärin közün kurtup kadimgi deyip. Sumuraylan Deng Xiaoping jolğa koyğan ekonomika şetelge esik aşu degen sayasatta kadimgi dey toqtatıp Kıtayda qaytadan sayasi nauqandar bet alıp qaytadan kommunistik ideologiyanı küşöytip партияның жаңа билік шектен тыс күшейген кезде 1992 жылы Дэн Сяопин алды да өзі құрған өзі бірінші рет Гонконг пенен жаңа тиіп тұрған Гонконг пен арасы пойызбен жартақ сағаттық жер Шинжинға барып Шанхайға барып Шинжинға барып Гуанчжуға барып Дэн Сяопин 92 жылы Дэн Сяопиннің оңтүстікті көзден кешіру деген бүкіл Қытайдағы бір сұмдық оқиға болды. Сол кезде Дэн Сяопин кім реформа жасатпайды, кім есік ашпайды, кім экономиканы дамытпайды, сол тақтан түседі деп. Себеп сол кезде анау Жаң Зиминде радикализммен ауырып, кәдімгідей Қытайдың экономика реформа есік ашуын тоқтатып, кәдімгі сол Қытайлардың ес маудан қалған дәстүр бойынша саяси күресті бастап, өзінің жауларын тықсыртып, жаңағы өндірістің бәрі тоқтап, тоқырай бастаған кез ғой 92-ші. Дэн Сяопин 80 жылы бастаған, 70 анығы 78 бастаған реформа сонда ой есептеш 12-13 жылға барған кезде Қытайлар қайтадан ауру қоза бастады ғой. Сол кезде Дэн Сяопиннің жаңа қатал несінен Жаң Зимин ескерту болды, бір шошыды, бірақ халық газеті Қытайдың орталық телеарнасына шығармай қойды. Сонда Дэн Сяопин қайтты. Шинжиндағы бір экономикалық газет өздерінің командасы екен, соған жазды. Сонда Шинжиндағы газет көбей бүкіл Қытайда тарады. Үкіметтің заңды газет. Сонда Жаң Зимин әскери билік өзінде, партия билік өзінде, үкімет билік өзінде, Дэн Сяопин тек пенсиядағы шал. Бірақ қанша айтқанмен Дэн Сяопиннің ана саяси элитаның ортасындағы ықпалының жоғарылығынан ең соңында Жаң Зимин қорқып, тізелеп отырып, діңнің алдында кешірім сұрап, содан кейін барып Қытайда коммунистік радикализмге тоқтау салынған. Содан Жаң Зимин ақырында ақыры экономика есік аш десең міне деді де, шіріптесіп жаңа көңілдестен көңілдес тауып, анау жаңағы Қытайдың Пекин телеарнасындағы, орталық телеарнасындағы Сумурайдың бәрін жаңа өзіне көңілдес қылып, қысқа Сумурай болып кетті. Анау Сунь Зуйың деген әншіні жаңағы өзіне көңілдес жасап, қысқа сол ең соңында ақша мен байлықтың іріп-шіріген жаңағы сұмдығына бірақ батты да кетті ол.
Енді. Енді осындай сұмдық болды. Сол жаң кәдімгідей экономика болып, худай экономика болғанда міне екі дәуір өтер-өтпестен мына сұмырай қайтадан коммунистік радикализм кетті. Енді былай бір әзіл деп айтуға болады. Мына әлеуметтік желіде тұр. Осы жолғы Бейдайық жиналысынан кейін мынау Қытайдың реформатор жаңа премьер-министрі, мынау Шиге қарсы премьер-министрі Шинжинға барып, Дэн Сяопиннің мүсініне гүл қойып, тағзым қып, жаңағы кім реформа жасамаса тақтан түсу керек деген дыңның сөзін айтқан сияқты болып, Хуанхэ мен Чаңжаңның суы кері ақпайды, реформа есік ашу жалғасу керек деп кәдімгі Шидің сөзіне қарсы сөйледі ғой, е? Былай қарасаң ол Дэн Сяопиннің аруағын шақырып жатыр. Дэн Сяопиннің аруағынан медет сұрап жатыр. Мына қытайлардың қатты аруақшыл өзі. Ата-бабасының аруағынан медет сұрау бұлардың ана қанында бар, тамырында бар. Қысқасы, мынау Ли Кэшаң Қытайдың премьер-министрі барар жер басар тауы таусылғанда Дэн Сяопиннің аруағын көмекке шақырып жатыр. Аруаққа жаңағы табынып гүл қойып тыңға. Ал мынау Сумурай Си Цзиньпин ол маушыл. Ол ана кезінде Мао мен Чан Кайши соғысып, Қытайда буржуазиялық демократиялық республиканы мына Сталиннің көмегімен Қытайдың коммунистерді тырқыратып қуатын үлкен жаңағы Ляушин соғысы деген соғыс болған жер бар. Мына қиыр шығыстағы үш өлке, мына Кореймен шектесетін, Жапонмен шектесетін жақ. Сол жерге барып, қысқасы бұл Маудың аруағын шақырды ғой. Анау Дыңның аруағын шақырды, анау Маудың аруағын шақырып тұр ғой. Міне. Көрдіңіз ба? Міне әңгіме қайда жатыр. Маудың аруағы мен Дыңның аруағын. Былайша айтқанда Қытай компартиясының бірінші хатшысы Маудың аруағын шақырып, Қытайдың реформашыл жаңа экономиканы дамытуды көздейтін премьер-министрі Дыңның аруағын шақырып жатыр. Былай енді әзіл. Баяғында бір аруаққа табынғыш жаңағы бір бауырымыз болып еді. Аруаққа табын, аруақ қолдайды дейді. Өй, аруақ қолдайды, енді ол туралы дәлел бар ма, сигнал келді ма, жаңа WhatsApp келді ма десек, жаңа ол енді айтып бір сұмдық дәлел жоқ нәрсесін айтып, аруақ, аруақ дейді соң, мен айтам мен. Сонда, мысал деймін, Қабанбай мен, менің бабам мен бір қалмақтың жаңа батыр соғысты деймін, е? Сондан енді мен қазір енді мен бар біреумен соғыссам Қабанбайдың аруағы қолдай ма десем, қолдайды. Қабанбай батырдың аруағынан әлі қорқады. Мына Қытайлар Қабанбайдың аруағын сезіп, мына шекарадан өте алмайды дей ма, сұмды Қабанбайдың аруағы пәлен жерге дейін шарпып тұр, Үрімжінің ар жағына дейін Қабанбайдың аруағы сезіледі деп маған бірден айтып миымды ашытып жіберді. Ой Аллай, сонда Қабанбайдың аруағы өз территория бөліп алған ба мына Үрімжінің тауын десем, ол баяғыда мәншүрлермен соғысқанда Үрімшінің тауына дейін қуған, сондықтан оның аруағы Үрімшіге дейін қорғап тұр дейді. А енді ол кісі пенсияға шығып, от неде рахаттанып, ана қордың қыздарымен жаңа әмпей жәмпей болып жүрмей ме екен рахаттанып, анау мас қылмайтын шарапты ішіп, ол дүниеде менің Қабанбай бабам әлі қанған найзасымен әлі тыныштық жоқ қоямын ғой мен енді. Сөйтсем ол өстіп қорғап тұр дейді. Ал енді мысалы мен қазір бір жаумен соғыстым дейді, Қытаймен ба, Шұршытпен ба, Қалмақпен мен соғыстым. Енді оның бабасы жаңа Қабанбаймен соғысқан бабасы енді. Сол ол бабалар да оны қолдай ма десем, қолдайды дейді. Мына дүниеде мен Жоңғармен, Қалмақпен мен соғыссам, ана дүниеде мені қолдаған Қабанбай бабам мен оны қолдаған жаңа Жоңғардың бабасы, сонда о дүниеде соғысам ма десем, соғысады дейді. Онда мына дүниеде мені Қабанбай қолдап, оны Жоңғардың бабасы қолдаса, онда ана жақта олар соғысып жатса, олар бір бірімен соғыса ма, жоқ бізді қолдай ма деймін ғой. Қайсысын үлгереді сонда? Жаңа бізге күш қуат беріп, бізге заряттап барып, ана жаққа барып, қылышын қайталып, шаң-шұң соғысып, қайта келіп, мені келіп заряттап кет, сөйте ме деймін ғой. Енді олар тынышталып, өзімен өзі болып жаңағы рахаттанып, енді өтті кетті, ол дүние қалды деп сөйтіп, жаңа пенсиясын алып жатпай ма екен, қорғызын құшақтап рахаттанып деймін ғой мен. Сөйтсем жоқ, қолдайды ғой. Қысқасы мына аруақшылдық Қытайда өте басым. Мына Қытайдың буддистері сол буддизм қосылған, даоизм қосылған аруағизм деген изімдерменен ауырады. Мына кімнің Ли Кэшаңның Дыңның аруағын шақыратын содан, ананың Маудың аруағын шақырып, қазір енді былайша айтқанда Қытайда сол Дыңның аруағы мен Маудың аруағы ан жақта соғысып жатыр енді. Былайша айтқанда Қытайлар да соны әзілдеп мазақтап жүр. Енді әзілдің кезегі келгенде бір әңгімен айта кетейік. 2019 жылы осы Қазақстанда бір бақсы ма, көріп кел ма, бір топ қатын жетіп қасында бір еркегі бар. Ойбай, бізге аян түсті дейді. Ой, субханалла, аян түскен несі дейді. Бізге хабар келді. Қайдан хабар келді? Ана жақтан дейді.
Kay jak desem aspandı görsödü. Oy olar sizdir nemen kabarlasın? WhatsApp'ın be? WhatsApp'ın kabarlasın mı? Poşta men kat yazdı mı diyeyim. Jok bizge ayan tüstü. Ata babalar östüp bizge ayan berdi. De, al endi. Son endi mına Kıtay'dağı meseleni çeşuge bolat. Dedi. Oy bay olar o jakta tınış jatpay. Mına Kıtay'dın meselesine nazar audarıp jatırma desem. Endi arvaktar söyitip mına urpağın koldaydı koy dedi. Oy bay dep men tanırkap koyam jañağılar. Ana el deren endi oranıp alğan bulay qarasan din siyaqtı. Endi bizdin dinimizde arvaqqa. Ой, дақпам ғой сөзсем, ой, бізге хабар беріп тұрады дейді. Сонда аруақтар хабар. Енді қалай шешеді екен енді? Ана Қытайдың Си Цзиньпиннің кеңірдегінен басталған жаңағы сіздерге хабар беретін аруақтарыңыз қысып жатыр ма екен, не істейді екен деп ғой. Сөзсем айтады мына сіздер. Сіздің мына елдің ортасында ықпалыңыз күшті. Көк сүйір арнап, сою керек аруақтарға арнап. Білетін жаңағы жағдайы бар Қытайдың қазақтары бір сиырдан бір отбасы. Жағдай жоқтар бір қойдан, ал енді түгі жоқтар жаңағы бәленбайдың теңгеден аруақтарға арнап біздің есеп шотқа беру керек дейді. Ойбай, содан. Содан біз жаңа аруақтарды разы қылып үлкен ас беріп, жаңағы малдың бәрін сойып, ақшалай берсін дейді. Ана сиырдың құнына тең ақша аударсын дейді. Қойдың құнына тең ақша аударсын дейді. Содан десем, содан біз жаңағы осындай аруақтарға арнап, жаңа мал сойып, аруақтарды разы қылсақ, сосын ол аруақтар осы Қытайдағы қиналып жатқан мұсылмандарды қорғап, сол мәселе шешіледі екен. Қалай шешіледі екен? Тоқтайды екен. Содан айттым. Әй, айналайындар дедім мен. Үш әйел, бір еркек келген ғой. Әйелдер оранып алған жаңа. Еркек сақал қойып, басына тақия киіп. Әй, бұл қазақтың тірісі парақор болса дедім. Әкімге барсаң пара сұрайды, полицей пара сұрайды, мұғалім пара сұрайды, доктор пара сұрайды. Молдаңа дейін пара бермесең Құран оқымайды. Жаназа шығарғанда ақша бермесең молда да жоламайды. Мешітке барып Құран оқып берші десең тағы да пара бересің. Бұл қазақтың тірі қазаққа жаңа ақша бермесең аяғын аттап баспайды, аузын ашпайды. Бұл тірі қазақтың парақорынан әбден тойып, зәтте боп, запы боп отырғанда өлген қазақ аруақ боп ана жаққа кеткеннен кейін енді пенсияға шығып тыныш боп, өзімен өзі болама десек өлген қазақта тыныш жатпай бұл дүниеден пара дәметеді. Сонда сиыр соймаса, қой атамаса аруақтарға разы қылып ақша бермесек олар бізді қорғамай ма екен? Қорғамаса қорғамай ақ қойсыншы, не деген парақор? Бұл қазақтың тірісі де парақор болса, өлісі де парақор болса, енді ол жаққа барғаннан пенсияға шыққан адам құсап жайымен тынышымен жүрмеймін. Немене сіздерге қайта-қайта сообщение жаз, мазадарыңызды алады. Қорғаш болса бес платына қорғасын, тегін қорғасын, қорғамаса қойсын, кетіңдер деп әгілерді офистен қуып шыққан. Осындай бір әзіл болған, шын болған оқиға. Бұндай адамдар бір емес бірнеше мәрте келді. Дәл сол сияқты қазір мынау Қытайыңда сол премьері Дыңның аруағынан медет сұрап, парткомның бірінші секретары Маудың аруағынан медет сұрап, міне екеуі жанталасып жатыр. Міне бүгінгі әңгіме осымен тәмам. Қалың елім, қазағым, аман бол, сау бол. Құрметпен Серікжан Біләшұлы. Бізде міне күн батып кетті, шам намазының уақыты болды. Бізде қонақ үйімізге ертерек жетіп, тұратын жеріміз қонақ үй деймін ғой, тұратын үйімізге ертерек жетіп, шамымызды оқып алайық. Жаратушы бір, ол ежелден бар мәңгілік, теңі жоқ, теңдесі жоқ, ұқсасы жоқ. Жаратушының ілімі шексіз, ол бүкіл ғылымның иесі, күллі ғаламды, күллі кайнатты жаратушы. Сол бір жаратушы, оны ағылшын гад дейді, орыс бог дейді, парсы құдай дейді, араб алла дейді, қазақ тәңір дейді, жаратушы дейді. Кім қалай атасы олай атасын, Қытай шаңдей дейді, зауылжу дейді. Қалай атасы олай атасын, сол жаратушы біреу. Сол жаратушы баршамызға жар болсын. Ілім білімізді арттырсын, екі әлемдігімізді нұрлы жарық қылсын, білмейтінімізді білдірсін, жер бетінде тыныштық, еркіндік, әділдік орнасын. Аман, сау болайық, құрметпен Серікжан Біләшұлы. Бүгінгі күнді айтып жібереді екен ғой. Бүгінгі күнді өздеріңіз біліп алыңыздар, жақсы.